Ассаламағалейкум. Жаңалықтарды бәрінен бұрын біліп отырыңыз келсе, YouTube арнамызға жазылыңыз, видеоларымызға лайк басыңыз. Алматыда түн ортасында жастар арасында жаппай төбелес шыққан. Әлеуметтік желіде Алматыдағы университеттердің бірінде жатақханасы маңында түнде жастар арасында жаппай төбелес шыққаны туралы видео таралды. Полицейлер 11 адам ұсталғанын мәлімдеді. Оқиғаның мән-жайы анықталып жатыр. Кеше Қазақстанда тік ұшақ қатты қонды. Адамдар қаза тапты. Дәрігерлер аман қалған 2 адамның жағдайын айтты. Екеуіне де жабық бас сүйек ми жарақаты, ми шайқалу, қабырға асты аймағының көгерген жарақаты диагнозы қойылды. Зардап шеккендердің жағдайы тұрақты, деп жазады MyCity. Қазавия Абас тік ұшағын қатты қондыру кезінде төтенше жағдайлар министрлігінің 4 қызметкері, экипаж мүшелері қаза тауып, 2 адам жарақат алды, делінген хабарламада.